Қызбын, жасым 19-да. Маған ұлдармен болғанда емес, қыздармен болған ғана көбірек ләззат сыйлайды. Ұлдарға мүлдем қарағым келмейді деп, кейіпкер оқиғасын баяндап бастады. Сіздермен өмірден алынған арнасы. Тек қана өмірде болған шынайы оқиғаларды ғана жариялаймыз. Мен оңтүстіктің тумасымын. Айналамда қоршаған ортамда тек қана ұлдар болатын. Менің анам 7 жасымда қайтыс болды. Ал әкем кейін үйленді, бірақ әйелі, яғни менің өгей шешем дұрыс болған жоқ. Әкем де стресске түсіп, ішіп, шегіп кетті. Үйде адамдарды көп жинайтын. 3 ағам қасынан тастамайтын. 3 ұл, 1 қыз болатынбыз. Ұлдармен бірге ойнап, мен боксқа баратынмын. Боксқа қатыстым, күреске қатыстым, бірақ соның ішінде боксқа қатты қызықтым. Жарысқа барып, 17 жасыма дейін айналыстым. Әлем чемпионы болмасам да, өз елімнің чемпионы болдым. Қатарым жігіттермен жүріп, сөйлесе бастағанда, мен спортымды қуып кеттім. Әйелдерге керек әйелдің гормонын, либидо гормонын жоғалтыппын. Еркектерден жиіркенетінмін, ал әдемі қыздары көрсем, басым кететін болды. Кәдімгідей ғашық болатын болдым. Тіпті бір қызға сезім білдіріп, ол да мені ұнатты. Тұрақты кездесіп тұрдық. Үнемі жалдамалы пәтерге алып баратынмын. Өздеріңіз де жақсы білетін шығарсыздар, ондайлар не істейтінін, қалай істейтіндігін. Оны айтпасам да білетін шығарсыздар. Мен қызбын ғой, Құдайдың берген жаңағыдай женственность, соларды қалай қайтара аламын? Әлде туылғаннан осындаймын ба? Мен басқа қыздар секілді шашымды де өсіргім келмейді. Андай кішкентай ғана көрінбейтін, білінбейтін сырғаларды тағам. Себебі ер бала деп ойласын деп ойлаймын. Мені көрген адам бірден мені қыз деп ойламайтын. Әдемі қыздарды көрсем, кәдімгідей бір ерекше сезім кеше бастаймын. Танысқым келіп тұрады. Ал еркектерге мен мүлдем құмарлығым жоқ. Және олардың да маған қарамайтынын, мені әйел ретінде көрмейтіндігін білем. Не істесем болады? Аға тәтелер, адам сияқты ел қатарлы менің де өмір сүргім келеді. Әлде менің ішіме басқа бірдеңе кіріп кеткен ба? Біреуге айтуға да ыңғайсызданам. Сыр шертетініне әкем дұрыс емес, анам да жоқ. Ағаларыма айтуға мүлдем менің духым жетпейді. Ыңғайсыз жағдай, біреуге айта алмайсың. Мен қатты шаршадым. Алматы қаласында жоғарғы оқу орнында оқимын. Мұнда мен сияқтылар және мен сияқты ғашық болатын қыздар өте көп екен. Мен сол осы кезге дейін, осы университетте оқып жүргенде 5-6 қызбен болып қойдым. Ішінде отбасылар да бар, тіпті бала шағасы бар әйелдер де болды. Күйеулері бар, бірақ жасыратындар да бар екен. Тек жұрттан сөз естімеу үшін, күйеуге жақпады деп айтпас үшін үйленгендер, тұрмысқа шыққандар өте көп болды негізі. Жүрмесем де болмасам да былай танысып сөйлескендердің арасында ондайлар өте көп болды деп айтсам болады. Алматыда көп, енді жалпы айтқанда негізі сұраныс өте көп. Маған да мен де қыз іздесем, 1 секундта пәтерде, жалдамалы пәтерде дайын тұратын қыздар. Өздері тіпті жалдап, ақшасын беріп, жолына барлығына ақшасын салып береді. Оларға ең бастысы қыз болса болды, яғни әйел адамы болса болды. Мысалы, отбасы бар қыздар күйеулерінен ақша алып, бала шағасының аузынан жырып, маған салады кәдімгідей. Сөйтіп мен олардың айтқандарын істеймін, олар менің айтқанымды істейді. Сөйтіп керемет көңіл көтереміз, өзіміз күшті уақыт өткіземіз. Жақында өзім Алматыға келе жатқанда үйімнен жолда жол апатына ұшырадым. Сол кезде қатты шошыдым. Бір Алланың барын есіме түсіріп, тәубеме кеп бастадым. Сонымен алда ораза деп ораза ұстадым. Нәпсімді тыйып, дұрыс жолға түсейін деп едім, бірақ
бәрібір де ол маған ешқандай әсер бере алмады, себебі менде ондай әйелдік гормон жоқ, мен ер адамды мүлдем іздемеймін. Білмеймін, мен әлі де жаспын, қазір жасым 20-дан асқан, иә, 3-ші курс студентімін, бірақ әлі де өмірімде ештеңе өзгерер емес. Ол балаларға менде ешқандай реакция болмайды, мүлдем ешқандай реакция болмайды. Бірде мен өзімнің жан құрбыммен солай бірге сабаққа дайындалып, бірге кафелерге барып жүрген кезде ол қыз маған өзінің сезімін білдірді. Мен ол кезде кәдімгідей шоқым состояние болдым, себебі ол қыз деген кәдімгі өте сұлу, кәдімгідей енді түріне қарасаңыздар біраз жігітті сындыратын қыз екені көрініп тұр. Ал мен деген еркек сияқты қимылдаймын, еркек секілді қозғаламын, барлық іс-әрекетім еркек секілді, не тамақ істей алмаймын, не үй жинай алмаймын, дұрыс, иә. Бірақ анау қызға енді ондай болуға ұят, енді кәдімгідей обал да ол қызды, білмеймін, ол қыз не спортқа қатыспаған, мүмкін енді жас болғаннан кейін ол да мен секілді адасып жүр ма, әлде өзінің өмірлік таңдауы сондай ма, білмеймін, бірақ ол маған өзінің сезімін білдірді. Мен ұялғанымнан ештеңе айтпай кетіп қалдым, бірақ ол менің қасымда 3 жылдан бері бірге дос болып жүрген жан құрбым еді. Сөйтіп мен оған не жауап берерімді білмей, мен қазір келем деп орнымнан тұрып кетіп қалдым. Не айтарымды білмедім. Содан бері 1 апта уақыт өтті. Мен одан кейін жатақханаға барған жоқпын, себебі оның бетіне қалай қарарымды білмеймін. Я деп айтсам, мен өмірлік құрбымнан айырылам, жоқ деп айтсам да құрбымнан айырылам. Жалпы былай да былай маған вариант невыгодный болып тұр, өйткені менің ондай екендігімді білгенін де қаламаймын да, себебі оның әңгімелерінен ол бірнеше жігіттермен жүрген, сөйлескен, болған, сондықтан да оның мен секілді екендігіне нақты көзімді жеткізе алмайынша мен оған өзімді ашып бере алмаймын, өзімнің еркектерге деген құштарлығымның жоқ екендігін ашып айта алмаймын. Білмеймін, бұл ауру ма, әлде менің ішіме жаңағындай жаман нәрселер кіріп кеткен бе, әлде ананың махаббатының жеткіліксіздігінен бе, әлде спортқа қатысқандығымның кесірінен бе. Сондықтан да мен негізі айтарым, қыз балаларыңыз болса, ләжі болса, спортқа өте қатты құнықтырмай ақ қойсаңыздар деймін. Әрине, өз-өзін қорғау мақсатында берсеңіздер болады, бірақ кәдімгідей нақты осы Қазақстан чемпионы болады, әлем чемпионы болады деп бермеулеріңізді сұраймын. Мен өзім айтып өткендей, мен Қазақстанның чемпионымын, мені біреуіңіз білсеңіздер, біреуіңіз білмейсіздер, бірақ маған сіздердің көмектеріңіз керек. Мен ешкімнен ақыл сұрай алмаймын. Менің құрбым деген адамның өзі сондай болып шықты. Менің апам, әпкем, туысым, анам, ешкімім жоқ. Сондықтан да менің бар ойым, бар үмітім сіздерде, маған көмек берсеңіздер деймін. Бағыт бағдар беріңіздер, Алла тағала тек жақсы жолға салсын сіздерді деп кейіпкер өз оқиғасын аяқтайды. Сіздермен болған өмірден алынған арнасы қазақша арнаға тіркеліп, видеоларыңызға лайк басып, кейіпкеріңізге ақыл кеңестеріңізді аямаңыздар. Бұл ешқандай ойдан құрастырылған оқиға емес, шынайы өмірден алынған оқиға. Келесі оқиғаға дейін аман болыңыздар.